Достар, қалайсыңдар? Бізде Бақытжан мырза бізге келіп отыр қонаққа. Ассалаумағалейкум, Мақтанып, қалайсыздар? мақтанып и бір сәл көмек сұрап келе жатыр. Бақытжан мырза бізде үш тендер ұтқан екен, міне, 799 мыңға, 416 мың теңгеге. И бәрін қарасаңыздар, бұл работа, иә? Работа ғой. Сіздің жасыңыз қаншада? Жасым уже 46, 47, 46-дан астық қой. Оның алдында работамен айналысқансыз, субподрядта сөйтіп жүрдіңіз. Істегенбіз, иә, Істегенбіз. жұмыс. Опыт. А тендерде өзіңіз айналысқыңыз келді? Иә, өзім. Напрямую, ешкімге Напрямую. тәуелді болмай. Тәуелсіздік, иә. Иә, сөйтіп, бізде оқуды бітіргеніне бір ай болған жоқ, иә, бір екі апта болды. Иә. 2 апта 2 болды. аптадан асты. Кісі бізде почти 1,5 миллионға работа ұтқан. Пайда? 750 мың шығады ғой. Пайда, иә. Сондай работада, сондай да, услуга да жақсы. Ол смело, иә, смело айта аласыз. Иә, мен смело, уже есебім бар да. Аха. Солай жасадым. Яғни келген